Жапонияда ел тарихында бұрын-соңды болмаған ең ірі бюджет бекітілді. 2015 жылға үкімет 814 миллиард доллар қаржы бөліп отыр. Бұл соманың 5% қорғаныс саласын күшейтуге жұмсалмақ. Осылайша күншығыс елінің әскери шығыны да рекордтық межеге жетіп 40 миллиард доллардан асып түсті. Дегенмен бүгінде Жапония экономикасының жағдайы мәз емес. Өткен жылы елдің жалпы ішкі өнімі төмен қарай құлдилады. Биыл шенеуніктер салық түсімдеріне үлкен үміт артып отыр. Болжамға сай осы жылғы көрсеткіш 1,5%-ға өсуі тиіс. Елде жыл сайын зейнеткерлер қатары көбеюде, сондықтан әлеуметтік салаға бөлінетін қаржыны да молайтуға тура келді. Сарапшылардың пайымынша елдегі қаржының 60% осы қарттардың қолында екен. Ал кейбір салаларда шығындар қысқарды. Мәселен, энергетика мен білімге бөлінетін қаражат азайды. Енді үкімет әзірлеген бюджет жобасы парламенттің қарауына ұсынылмақ. Биылғы қаржы жылына арнайы әзірленген мемлекеттік бюджеттің жобасы мен алдында қабылданған қосымша бюджет экономиканы қалпына келтіріп, қаржы жүйесін тұрақтандыруға оң ықпалын тигізеді.